бұл есепті шығару үшін ең бірінші мына жерге қай форманы пайдаланатынымды жазып кетейін интеграл а ның dx деп отырғанымыз бұның алғашқысы AX бөлінген ln а қосылған с ға тең осыны пайдаланатын боламыз бұл есепті шығару барысында бұл тең бірінші а плюс б квадраты бойынша ашатын болсақ екі икс тің квадраты қосылған екі еселенген екінің X дәрежесі үштің X қосылған үштің иx дәрежесінің квадраты dx дейік. Ал енді біріншінен көріп отырғандарыңыздай, мен бұны интеграл 4-тің x дәрежесі қосылған 2 еселенген 6-ның x дәрежесі ә, және де қосылған науымыз 9 x dx қа тең. Енді осылардың алғашқысын табатын болсақ, 4-тің x дәрежесі деп отырғанымыздың алғашқысы 4-тің x дәрежесі бөлінген ln 4 қосылған 2 еселенген 6 6-ның x дәрежесі бөлінген ln6 қосылған 9-ның x дәрежесі бөлінген ln9 қосылған сыға тең екен.